Жүге бола ма? Атқанарақ болу. Здравствуйте. Здрасте, здрасте. Сәлеметсіз. А вы ко мне? Я из центральной аптеки. Принесла заказ на лекарство. Кому нужно отдать? Маған беріңіз. Өкінішке орай мынау орысша жазылған тапсырмаңыз біздің бастық қабылдамайды. Какая разница? Вы же все понимаете. Идемте, я сама отдам. Дайте. Жарайды. Ақыр келген екенсіз, кіре кетіңіз. Жүріңіз, мен сізді шығарып салайын. До свидания, до свидания. До свидания. Жаным ау. Ол саған қарамайды. Ол саған қарамайды. Кешіріңіз, кіруге рұқсат шығар. Кіріңіз. Мынау қарындас орталық дәріханадан тапсырыс алып келген екен. Здравствуйте. Сәлеметсіз бе? Ай, айналайын-ай. Қашан қайта берем, а? Мына қағаздың бәрін қазақ тілінде толтыру керек деп. Ну, не все ли равно? Вы же понимаете, не так ли? Барлығы қағаздар мемлекеттік тілде толтыру керек. Неге заңнан аттайсыңдар, а? Заң не үшін керек? Да, вы правы, но я не знаю казахского языка. Ой, құдайым-ай. Қашанға дейін білмеймін деп жүре бересіңдер. Ұят емес пе, а? Өкімет қазақ тілін үйренетін курсты тегін ашып қойды. Соларға барыңдар да үйреніңдер. Ну, вы знаете, у меня на это совсем нет времени. Сами понимаете, работы много. Вы знаете, как будет лекарство на казахском языке? Нет. Лекарство – это дәрі. Ну-ка, повторите. Дәрі. Лекарство это... Дәрі. Міне. 5 секундтың ішінде бір сөз үйреніп қалдың. Күніне 1 минутыңды бір сөзге жұмсасаң, әп әжептеуір қазақша үйреніп қалар едің. Уақыт жоқ деген ол сылтау. Уақыт жоқ емес, ниет жоқ. Дұрыс айтасыз. Өте керемет, дұрыс. Мен сізге қосыламын. Тарихың тұр санаңа өткел тастап. Өз тіліңде ойлау, сөйлеу тоқталған сәттен бастап, бүкіл баба рухымен ұлттық гендік ақпараттық байланысың кесілер. Тағдырыңнан атамұра шамын солай өшірер. Өз тіліңді жерсінбеудің, өз анаңды менсінбеудің арсыздығы қай дәуірде болып еді тапқырлық. Ол рухи мүгедектік әрі ұлттық сатқындық. Бүгінгі таңда қазақ үшін ең басты мәселе не? Ұлтты сақтап қалу. Тілді сақтап қалу. Егер бұл мүдденің үдесінен шыға алмасақ, бәріміздің құнымыз көктейін. Бұған немқұрайды қараған қазақ емес, мазақ. Кім ей? Мен ғой, мам. Құлыным, жаным сол. Ботақаным, амансың ба? Шаршап кеттім ғой. Ой, бай. Әй, мұна түріңе не болған, а? Жағдайың қалай? Әрең жеттім. Қайдан жүрсің? Қарным ашып кетті. Қандай тамақ жасап жатсың, мам? Палау жасап жатырмын. Әй, тамақ пісіп тұр, отыра бер, өзім салып берем.
Әбден жүдеп кетіпсің ғой құлыным ау. Ей, өзі уақытылы тамақ ішіп жүрсің бе, Қашан іштің тамақты? Алдың күні? Ойбай, ей, алдың күнің не? Айтып отырған алдың күнің не? Ал не іштің сонда? Не іштің? Шәй. Ойбай ау, шәй? Шәйің тамақ бола ма? Құлыным ау, шәйің тамақ бола ма? Не деген адамдар, Не деген адам бұла? Не? Қазір. Мә. Дайма ішті. Семьясына, отбасына ақша келмесе. Мұның не болмаса мұна параны алуды да білмейді ғой, параны. Осыған тиме дедім. Айтқанды бір тыңдамайсың. Тамақ салмышы, мама. Құдай десейші. Дәурен, осы тіл жайлы қаншама жыл бойы айтып келе жатыр. Бірақ содан еш нәтиже жоқ қой. Неге түсінбейсіңдер? Тіл өлген ел, тірі өлген ел емес пе? Бұл дәрі арқылы біз тіліміздің тарылған тыңызын кеңейтеміз. Әрі ел мәңгі өмір сүреді. Тілімізден айырылсақ, ұлтымыздан айырылғанымыз емес пе? Бүйткенше өмір сүрмей қойғанымыз артық. Ол дәрі ойлап тапқанша бәріміз өліп қалатын шығармыз. Өзі қартаятын шығар байқұс па? Дұрыс па? Содан кейін бұлай көз көрмей, ей қаратарым-ау, мен дәй жасаймын, қайда мынау ей, содан кейін бүйтіп қазақтар-ау, ей, мен сендерге дәрі жасаймын, ей, көзім көрмейді. Ал, не істейсің, керемет, шынды ма мынау, елеметтерді шатастырып, бәрімізді өлтіретін шығасың, дұрыс па? Ойбай! Қарапайым адамдардың қатарында жүргенде қолыңызды алып қойайық. Бәрекелді. Кейін ұстатпай жүрер. Білесіңдер ма? Осыдан 50 жыл бұрын біздің қазақ жұрты түгелдей қазақша өз тілінде сөйлеген. Қазір міне, жартысы ғана сөйлейді өз тілінде. Ал енді Дәукең дәрісін жасап біткенше бәріміз басқа тілдеп сөйлеп кететін шығармыз. Сосын жүрейік. Хлеб деген сөздің қазақшасын архивтерден іздеп. Архивтерден о! Саған баяғыда айттым, сол жалаң аяқты жақындама деп. Енді маған не қыл дейсіз? Қалай түсінбейсіз? Дәуреннің еш кінәсі жоқ. Мен оны жақсы көрем ғой. Қыз Жібек пен Төлегеннің махаббаты әлде қашан өлген. Қазір ондай махаббатпен өмір сүру мүмкін емес. Қазіргі заман басқа, қазіргі заман міне. Маған енді не қыл дейсіз? Есеппен күйеуге шық дегің келеді. Шығу кереді сол есеппенен. Ішкенің алдыңда, ішпегенің артыңда. Ал не болып жүрсің қазір? Менің бір жақсы танысым бар. Баласы да тәп-тәуір. Сонымен таныстырам сені. Қойыңызшы, мама. Қойыңыз емес, балды.
жыртылады санасында ала бар арыс деп аталатын арыстың жағасында арысым анамдай мәпеледен бұзығым мен едім Саламатсыз. Сәлеметсің бе? Жұмыс басталып кеткелі қанша уақыт? Жұмысқа кешігіп келгенің не, а? Кеш болды ғой. Қайда жүрсің? Тірі ғой мынау. Тірі. Сенесі бі, тірі ғой мынау. Қара келеші, қара. Тірі ғой мынау. Тірі. Айналайын-ау, жөніңді айтсаңшы, не болды, а? Мынау шындаған. Тез Каблуковаға хабарлашы сая. Мынау құтырған тез. Каблукова? Тірі. Қараңыздаршы. Неге дейсіздер ғой? Неге дейсіздер ғой? Неге дейсіздер ғой? Себебі мынаған біріншісіне дәрі берген жоқпын. Екіншісіне мәңгі өмір сүргізетін дәрі бердім. Сондықтан бұл тірі. Көрдіңіздер ма? Міне, көрдіңіздер ғой. Таптым, тірі. Енді ел мәңгі өмір сүретін болады. Неттен ғажап. Керемет. Қандай тамаша. Құдайдың құдіреті ғой бұл. Мұны да жаңалық деуге бола ма? Сонда не? Сенуіміз керек па, сенбеуіміз керек па? Бір проверкаға тірі көбелек салып, ал келесі проверкаға өлі көбелек салған боларсың. Сен сонда дәрі ойлап таптың дейсің бе? Сен дәріні көбелектің аузына тамыздың ба? Әлде укол салды ба? Жігіттер, неге түсінбейсіңдер? Бұлар бірақ күн өмір сүретін көбелектер ғой. Бірақ күн өмір сүретін көбелектер. Мен мына ыдыстағысында дәрі берген жоқпын. Мынаусына дәрі бердім. Ол сондықтан тірі қалды. Жаңалық деп осындай. Енді бүкіл әлем мәңгі өмір сүретін болады. Бүкіл әлем қазақша сөйлейтін болады. Не қазақша? Мына мен сүйіндіріп жатыр. Алып кет. Нағыз алаяқтың өзі барлығын алдап пайда табуды ғана көздеп отыр. Қазақ тілін үйретем деп жалған патриоттық сезімін көрсетіп, дүйім елге жағынып, көзге түсуді ғана ойлап жүр. Ел қамын жеген қамқордың образын сомдап жүр. Бұл ісі қылмыс. Ондай адамзатты алдамақ болған адамның орны түрмеде? Жоқ. Әділ сот әуреннің жазасын береді деген үміттемін. Өз елінің патриоты болса, уақытын жоқтан өзгеге жұмсағанша жұмысына адал атқармай ма? Бұл мәселеге көз жұма қарауға болмайды. Жоқ. Мама! Міне, көрдің бе? Болды, бітті. Елді дүрліктірген адамды ертең соттайды. Қойсаңызшы, мама! Ай, жақсы болды. Болды, ертеңнен бастап басқа жігітке күйеуге шығасың. Болды, құдаларды шақырам, сөйлесем. Бітті. Жақсы болды ғой. Біз денсаулық сақтау министрлігінен мәңгі жасататын дәрінің мән-жайын білуге келіп отырмыз. Мәңгі өмір сүру жылдары көп жылдардан бері зерттеліп келеді. Және де өздеріңізге мәлім, бұл зерттеу көптеген ғылыми орындарда әлі алға қойған мақсатына жете алмай келе жатыр. Сонымен қатар менің таңғалатыным, қарапайым қызметкер бұған қалай қол жеткізе алды? Мен түсінбедім. Дәурен бұл мәселемен ұзақ айналысты. Өзінше ізденіп, біраз тәжірибелер жасап осы дәріні ойлап тапты. Дәурен мырза, сіз көбелектерге тәжірибе жасап көрдім дейсіз. Сонда бұл дәріңіз қалай әсер етеді? Осы дәріден кейін бәрі мәңгі өмір сүрген екен? Енді мұнан түсініңіз. ДНК-ға енгізіп, жасушаларды қалпына келтіреміз. Егер жасушаға зақым тимесе, мәңгі өмір сүруге негіз бар. Мүмкін келесі ғасырда технология жоғары дамыған уақытта табылып шығатын шығар.
Ал қазір біздің уақытта, біздің заманда мәңгі өмір сүргізетін дәріні ойлап тапты дегенге сен алмаймын. Ал мен сенем. Дәуренге мен сенем. Дәурен мырза, мүмкін сіз тәжірибеге мені көрсеңіз. Мен сізге келісімді берем. Көбелектерге жасалған тәжірибе дәлел бола алмайды. Сондықтан да жануарларға жасап көрсін, нәтижесін көрейік. Біз жануарларға жасадық. Қандай жануарға? Қоянға. Нәтижесі дайын болды ғой. Иә, дайын. Қоянмен ғана шектеліп қалмасын, адам мүшесіне ұқсайтын жануарларға жасап көрсін. Нәтижесін көрейік те. Мен сізге айтып отырмын ғой. Дәурен маған жасап көретін болды тәжірибесін. Дәуренчик, келістік емес пе? Не болды сізге? Дәуренчик. Мүмкін тәжірибеңізді маған істейтін шығарсыз. Қай-қайдағы жануарларға жасағанша қайталап айтам. Тәжірибеңізді маған жасап көрерсіз. Мен сізге келісімді берем. Мынау менің телефон номерім. Дәурен. Құрметті мырзалар мен ханымдар, бүгін біз өзіміздің әріптесіміз қазақстандық жас ғалым Дәурен Жұмаділов ашқан жаңалығы жайлы дүниежүзілік ғылыми конференцияда бас қосып отырмыз. Адамның жасын ұлғайтуға, мәңгі өмір сүру мәселесі жайлы әлем ғалымдар көптеген жылдар бойы ізденуде. Бірақ бүгінге дейін бұл құпияның жауабын еш ғалым таба алмай келеді. Енді міне күтпеген жерден қазақстандық ғалым мәңгі өмір сүріп жасататын дәрі ойлап таптым дейді. Кімнің қандай ой пікірі, сұрақтар бар. Нью-Йорктегі адамның жасын ұлғайту институтында профессормын мен. Ал сіздің ғылыми атақ дәрежеңіз қандай? Лаборант. Бізде Жапонияда адамның орта жасы 85 жас. Ал қазақтар орта есеппен алғанда 65 жыл ғана өмір сүреді. Осыған жауап беріңіздерші, неге? Қазақтар жалқау, еріншек, ұйықтағанды жақсы көреді. Бұл ғалым емес, алаяқ. Мырзалар, сабыр етеміз. Сабыр, мырзалар. Дәурен мырза, сіз мәңгі жасататын дәрі ойлап тапқаныңызды қалай дәлелдейсіз? Дәлелдемені алып келіңіздер. Менің бұған жасаған арнайы тәжірибем бар. Сол оған дәлел бола алады. Бұл не? Дәурен мырза, бұныңыз не? Көрмей тұрсыздар ма, қоян? Бұлардың арасында қандай айырмашылық бар? Қалай ойлайсыздар, үлкен кішісі ма? Біреуі анасы, екіншісі баласы шығар. Мүмкін біреуі ағасы, екіншісі інісі шығар. Жоқ, папасы мен мамасы қызы шығар. Енді мен тыңдаңыздар. Екеуі де ешқандай ағасы мен інісі емес. Негіз екеуі де егіз қоян. Туылған кезде біреуіне дәрі бердім, екіншісіне дәрі берген жоқпын. Екіншісі үлкейіп кетті де, дәрі ішкен қоян сол күйінде қалды. Өйткені бәрімізге белгілі гормондардың жетіспеушілігінен қартаю процесі жүреді. Дәурен мырза, сіздің айтып отқаныңыз көңілге өте қонымды. Сіздің айтқаныңызды біз қолдаймыз. Және сіздің бұл тірлігіңіз сенсация. Иә, мына жерде отқан мырзалардың барлығы сізді қолдайды деп ойлаймын. Қолдайды да. Иә, бәрекелді. Рахмет. Яғни мына мырзалар да сізді қолдайды деп отырмын. Дұрыс айтасыз. Керемет. Сіз данышпансыз. Құттықтаймыз. Сіз дәлелдеп шықтыңыз. Рахмет. Қолдағандарыңызға рахмет. Түсінгендеріңізге рахмет. Рахмет. Алланың разы болсын. Кәне бір құшақтап қойын, келіңіз. Аман болыңыз. Құттықтаймыз сізді. Ой, рахмет, айнай. Қолдағандарыңызға рахмет. Бәрекелді, Дәурен мырза. Сізден интервью алуға бола ма? Иә, әрине болады. Мәңгі жасататын дәріні ойлап табуға не себеп болды? Қазақ ел дүние жүзіндегі өз тілінде сөйлемейтін жалғыз мемлекет. Қанша жыл өтсе де, қанша шара қолданса да, туған тіліміздің жағдайы оңалмай ақ қойды. Өгей баланың күйін кешіп жүр, өз тілін білмейтін ұрпақ өсіп келе жатыр. Ойлана келе мен осы мәңгі өмір сүретін дәріні ойлап табуға тура келді. Дәрі сатылымға қашан шығады?
Әзірге қарастырып жатырмыз. Келесі айдан бастап қазақша сөйлейтіндерге сатыла бастайтын болады. Шет мемлекеттерге қашан шығарылады? Барлығы қазақша сөйлеген уақытта шығарамыз, ал былай шығара алмаймыз. Неужели это лекарство будет продаваться только тем, кто знает казахский язык? Әрине, қазақша үйренбейтін болсаңыз сатылмай, кім қазақша білет, соған сатамыз. Қазақ тілін үйрену қиын емес пе? Жоқ, еш қиындығы жоқ. Тек мәңгі өмір сүргін келсе болғаны. Сәлеметсіздер. Сәлеметсіз бе? Қалайсыз? Ой, аға, сәлеметсіз бе? Қалайсыз? Иә. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Жұмыстарыңыз қалай? Жақсы, жақсы. Жақсы. Лайым солай болсын. Не жаңалықтарыңыз бар? Қазір Англияға 1 миллион, Францияға 1,5 миллион дана дәрі жіберілді. Жақсы. Қытай 200 тоннаға тапсырыс берді. Тамаша. Тамаша. Керемет. Бірақ тілге мұқият болыңыздар. Жарайды. Қазақ тілін білмейтін бірде бір адамға дәрі сатылушы болмасын. Жарайды. Жарайды, жұмыстарын жасай бергіздер. Жақсы. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Иә, қай жақта тұрасыңдар? Ақсайда. Біздің үйдің жанында бала бақша бар. Сонда бір бозоқ, дәу бала болатын. Көрінгенде ұрып соғып жүретін. Бір күні маған да тиісті. Алдымда төбелесе кеттім. Ұрып тастадым. Ұрып жатырмын. Одан кейін ол жылап қалды. Мен жылаған жоқпын. Көрсетейін бе қалай ұрған? Жоқ, керек емес. Одан кейін мені балабақшадан шығарып жіберді. Не үшін? Тәрбиеші айтады, сен неге кішкентайларға тиісесің деп қояды. Кішкентайларға? Иә, мен онда жұмыс істейтінмін, күзетші бол. Құда шөлдеп қалыпты. Құдағи шөліңізді баспаған ау деймін. Балалар, келіңдер шәйлеріңе, шәй ішіңдер, келіңдер. Әй, құда. Келіңіз, алыңыз. Кел отыр. Рахмет. Шәй ішіңдер. Ой, мұрныңнан айналайын. Алып отырыңдар. Баламыз жақында бір керемет жақсы жұмысқа орналасты. Жалақысы да жоғары. Құпия болмаса қанша алады? $200. $200? Иә. Құдағи, күніне $200. Күніне? Иә. Біздің баламыз Жұмаділов компаниясында жұмыс істейді. Ол өте қарапайым адам. Ол бір керемет дәрі ойлап тапқан екен. Оны ішкен адамнан ажалы қашып. Иә. Ол керемет ғалым. Оның үстіне оның ақшасы жетерлік. Оның бір қасиеті мұқтаж адамға көмектесуге осы асығып тұрады ау, айналайын бір. Айналайын ғой, айналайын. Ойбай-ау, сіздер немене естіген жоқсыздар ма? Күндіз түні мынау телевизордан көрсетіп, радиодан қақсап айтып жатыр. Қалайша естімедіңіз? Біз көрген жоқпыз. Қай арнадан көрсетіп жатыр? Қай арнаны көресіздер сіздер? Біз қиттібі көреміз. Дәурен нағыз азамат. Дәурен Жұмаділов дедіңіз бе? Иә. Ол сотталып кеткен жоқ па? Құдағи, сіз ғайбат сөйлемеңіз. Ол керемет дара тұлға. Ондай адамның мына Қазақстанның топырағынан жаратылғанына біз қуануымыз керек, құдағи. Ал енді құдағи, тойды қай күнге белгілейміз? Той болмайды. Қалай болмайды? Болмайды? Қалай болмайды? Пока.
Сізге Гарвард, Оксфорд университеттері лекция оқуға өтініш жасап жатыр. Қонаққа шақырып жатқандары да көп. Жоқ, мен ол жаққа бара алмаймын. Уақытым жоқ, жұмыстар көп. Бірақ мына шақыруға барғаныңыз жөн сияқты. Бұл не? Каусар бұлақ қымыз орталығы. Бұған міндетті түрде барам. Хабарласа айтыңыз, мені барады. Жарайды. Hoş gelin aman geldiniz al geliniz hürmetiniz siz gelip dayındap жатырмыз ал союп жатырмыз ас дайындап жатыр сіздің келгеніңізге қуаныштымыз қуаныштымыз құдай қуаныштымыз иә ал hürmetiniz мынау бишілерді сіздің құрметіңізге билеп жатыр бұл деген республикамыздың беделді наз деген би ансамбль менің бишілерім бұлар ал бұлар да сіздің құрметіңізге ән айтып жатыр мына жігіт Бақытқали Қонысбаев әлгі жетілер жарал сезім фильмінің композиторы менің әншілерім мен дастан мынау медет мінекей енді мынау халық сізді күтіп жатыр сіз халыққа керексіз келіңіз қасына барып қол алысайық халық сіз үшін әрдайым келіңіз қол алыспайтайық халық сізді сүйеді сіз үшін бәріне дайын біз әрқашанда қолдаймыз сізді қолдарыңыз амансыз ба сәлем бол ал өзіңіз былай мына халықпен бірге суретке түссек ал келіңіз мұнда тұра қалыңыз ал дәуке бәрекелді ал енді мына жақпен таныстырып жіберейін сізді ал мінекей мына жақпен келіңіз ал енді мына жермен таныстырып жіберейін сізді келіңіз мінекей мына кизи мінекей дәуке сіз келеді деп бәрін дайындап тұрмыз мына жүрген бәрі маған жұмыс істейді бәрі де маған жұмыс істейді бұл өзі маған менікі осының бәрі сіздің құрметіңізге мына жерді дайындап қойдық мінекей бұл батыр бұл соңғы қазақ қалай соңғы қазақ қалай десем екен бұл қазақ батыр бұл қалай десем бұл соңғы ішіп жүрген қазақ иә соңғы ішіп жүрген қазақ қасына барып көрместі батыр жоқ керегі жоқ отыра берсін солай отыра берсін сіз не қыласыз соны былай жүріңіз былайырақ көзің құртшы ананың қасына барсам 100 грамм ал былайырақ тұрыңыз мынау қыздар иә сіз үшін қазір ән айтады рахмет ал қыздар бастаңдар былай жүріңіз дәуке ал келіңіз мына балалар жаққа сіз келеді деп дайындалып жатыр бұларда жүріңіз сізге дайындаған тақпағын оқсын ал балалар баста Рахмет.
Ой, рахмет, айналайындар. Бақытты болыңдар, айналайындар. Өзім шығарған өлең ғой. Былай қараңыз, иә. Мінекей мынау киізі, қараңызшы, табиғат. Жақсы, қандай керемет. Біздің табиғат. Мына Дәуке, табиғаты қандай тамаша. Мына Дәуке, анау тұрған шың тұр ғой. Сол шың кімнің атында екенін білесіз бе? Кімнің атындағы шың? Ол шың Нұржан Тутов атындағы шың. Менің тауым. Жекешелендіріп ағам. Менікі. Ой. Сертификатым бар. Менің атымда ондай шың жоқ. Сертификат бар. Сіз мықты болдыңыз ғой мен енді, Сертификат бар. Акимат жігіттерім бар ғой, таныс. Менің тауым осы. Бұның бәрі менікі. Ой, Мұны тау. Осы жерде бұлт кесе. Осы бұлтты да жекешелендіріп, өзім бір керемет болашақта талай бір керемет. Бұлт бар ғой, бұлттың төбе жағына келген дұрыс деп ойлаймын мен. Төбеттер мықты екен. Жүріңіз. Жақсы екен. Мына қыздардың бәрін үйге кіргізейік. Сізбен бірге ма? Болды. Бірге кірсін бәрі. Жинап үйге кіргіз. Дайын тұрыңдар қазір. Содан кейін мынау. Бүркіт. Анау біздің туымыз бар ғой, көк байрағымыз. Соның астындағы бүркіт, күннің астындағы бүркіттің суреті бар ғой. Сол осы бүркіттің суреті. Басың. Қараң міне. Менің бүркітім. Дәл осы бүркіт па? Абайлай басын сурып аласың. Осы бүркіт сол. Осыған қарап салған ғой. Аумайды екен ойшыма. Бұлай жүріңіз, киіз үйге. Сіз үшін дайындаған дастарханымыз бар, кіріңіз келіңіз. Рахмет. Әрде сіздің құрметіңізге. Ал мінекей, өзіңіз көріп отырғандай, қонақтар қарсы алатын киіз үй. Бұнда кім болмады десеңізші, бәрі болды, бәрін осы жерде қарсы аламыз, иә. Керемет. Бұл бәрі енді мінекей. Сіз кеп тұрсыз. Менің киіме. Мен үшін үлкен бақыт бұл. Босамаңыз. Босамайым. Үлкен басыңызбен ол. Айтпақшы. Бұл киіз үйде, мына қасқырлар тұр ғой. Қасқыршы. Бұл қасқыр жаңа бүркіт бар ғой. Сол бүркітпен мен ұстағам. Менікі. Өзімдік ол. Мынау қалқан тұр ғой. Оны маған әкім берді. Қоймай қойды өзі. Ал деп содан ала салды. Анау Садақ бар ғой, Садақ. Садақ ол кім беріп еді? Монғолиядан. Монғолиядан президенті берген, иә. Президенттер көп келеді бұнда, иә. Міне, бұл домбыра. Домбыра бұл Құрманғазының домбырасы. Қой. Құрманғазының домбырасы? Құрманғазының домбырасы. Қалай? Бұл яқта не ақ бұл? Берді ғой. Кім берді? Құрманғазы кәдімгідей өзі берді ма? Иә. Өзі берді. Ой. Содан кейін менің бір жаман жерім. Мен мақтана алмаймын. Мақтаған адам жек көремін. Байқадым мен. Жек көремін. Мен мақтана алмаймын. Байқадым. Бұл Құрманғазының домбырасы. Мына киіз үй менікі. Айтпақшы, мынау өнерлі балалар. Бәрінен керемет осы балдар екен. Ой, айналайын, атың кім? Арман. Арман, атыңа зат сай жақсы жігіт екенсің. Кел, мен қасыма отыр сен. Бар, қасына отыр. Ой, жарайсыңдар. Бармағынан балтамған өңке керемет жігіт екенсің. Ағам күнде келе бермейді. Көрсіздік, отырыңыз әкема. Төрге отырыңыз. Осы міне, сіздің құрметіңіз үшін, бәрі сіздің құрметіңіз үшін. Иә. Ал анау қымыз қайда? Қымыз қайда кесеш? Қымыздап білем. Қазір мінекей. Дұрыстап тұрып отырып бір. Ал мынау қымыз келгенше дейін де. Қымыз келгенше. Мынау балалардың кішкене өнерін тамашаласа. Иә. Тамашалайық. Арнайы сіз үшін. Сізге дайындаған. Бәрекелді. Тыңдайықшы. Өзім балаларым ғой. Ал Нұрым, баста. Жарайды. Асқареге қонайын тау тұрғанда, судан балық құтылмас ау тұрғанда, жігіттер жаман кетсе ойнада көл, ал біздердің денеңді сау тұрғанда, жігіттер жаман кетсе ойнада көл, ал біздердің денеңді сау тұрғанда, жігіттер жаман кетсе ойнада көл, ал біздердің денеңді сау тұрғанда, ей ойнада көл, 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 ей ойнада көл. Ал Жаншырай, сен баста. Бала кезде сақ болсақ, әнге бөлеп талайды.
Ханым, ал дұрыстап биле. Келіп шағаннан анам талай суалған, келіп шағаннан әкем атты суарған, айналайын құлаға қалған жағамда, сенен артық үлкені уәдемнен табам ба, сенен артық үлкені уәдемнен табам ба. Жарайсыңдар, Алланың нұры жаусын сендерге. Кто там? Это я ғой. Здравствуйте. Здравствуйте. Даурен дома? Нету. А вы кто? Я теща его. Ну, заходите. Спасибо. Ой, спасибо. Даурен купил коттедж за городом. Съехал отсюда. Он здесь не живет. Коттедж? Да. А я не знала, что он купил коттедж. А вы знаете, ваш зять такой умница. Я ведь эту квартиру взяла под ипотеку. Он же мне все уплатил, вы знаете. Если хотите, я могу дать адрес офиса. Пишите, пожалуйста, пишите. Сейчас, минуточку. Ой, спасибо. Ой, какие. Вот, пожалуйста. Спасибо. Да не за что. Спасибо. До свидания. До свидания. Ой, пошла, извините. Уходи. Ничего не знаю. Пошла. Ал былай қарай болсақ, мен көздегі көйлек қызыл камзол. Рахмет, келіп тұрыңыз, игілігіңізге келіңіз. Сау болыңыз. Сәлеметсіздер ме? Ой, сәлеметсіз бе? Қалдарыңыз қалай? Жақсы, қош келдіңіз, өрлетіңіз. Тезірек орынбасар шақыр. Ішінде шолпан жұлдыз жарығым сен Хадиша-ай. Қандай тамаша. Бұрында сауытайдай жүрген басың, қаларсың біздің сөзге ай қарағым. О, Дәурен мырза, қош келдіңіздер. Қалайсыздар, жақсымысыздар? Қалайсыздар? Аман есен, шүкір Алла деп. Сәуле Ислам қызы қазір шетелде сапарда жүр. Егер сіздің келетіңізді білген кезде ешқайда бармай міндетті түрде күтетін еді. Қаласаңыз, мен сізге таңдауға көмектесейін. Мынау біздің соңғы шапан үлгілеріміз. Көрдіңіз ғой, қалағаныңызды таңдасаңыз болады. Мінекей, таңдап та қойыпсыз ғой. Рахмет. Әдемі жарасады екен. Шетелге ғылыми конференцияға кетіп бара жатқан едім. Енді Құдай қаласа бүкіл әлем, бүкіл дүние жүзі қазақша сөйлеп, қазақша киінетін болады. Соған арнайы өзім киіп барып көрсетпекшімін. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен Дәуренге келіп едім. Ол кісі қазір мұнда жоқ. Америкаға ғылыми конференцияға кетті. Қандай шаруамен жүрсіз? Мен төшесі едім. Дәрі алайын деп едім. Дәлізден тіке жүрсеңіз, 319 кабинеттен қазақ тілін білетіндігіңіз жөнінде анықтама ала аласыз. Сосын төлқұжатыңызбен бірге кез келген дәріханалардан дәріні ала аласыз. Рахмет айналайын. Сау бол. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Жұмадилов компаниясы тыңдап тұрмын. Қазіргі жастар әбден жаман үйренгенсіңдер. Ауырдың үсті менен, жеңілдің асты менен. Қарным ашты, тамағым жоқ. Не жейм? Шай ғана іштім. Немене? Шай тамақ емес пе екен? Баяғыда өзіміз жас кезімізде осы шай ішіп ақ өмір сүргенбіз. Өлген жоқпыз ғой, Құдайға тәубе. Біле білсең, шай дегенің қазақтың ұлттық тағамы. Анау
күйеу баланың офисіне іздеп барсам, Америкаға кетіп қалыпты. Аф! Неге ұйтқыса біре бересіз? Ей, женщин. Итістеп алған жоқ па? Итістеп алса адам стресстен сөйтіп үреді деп естігем. Қайдағы ит? Күшік қой. Не істесем екен, а? Ана, менің күйеу балам алтын адам ғой. Ана, Дәурен Жұмаділовті білесіз ба? Тоқта. Менің күйеу балам ғой. Ойбай. Ей, Дәурен Жұмаділов па? Иә. Неге білмеймін? Білем ғой, онда азаматты білмеу деген мүмкін емес қой. Соның шынында да енесіз ба? Иә, енесімін. Ондай азаматтың енесі болу бақыт қой. Иә. Бүгін Дәурен офисіне шақырған. Анау ауылдағы туған туысқандарына дәрі-дәрмек беріп жіберейін деп. Барып едім, Америкаға кетіп қалды. Иә. Содан айналасындағы қызметтегі адамдарына айтпадым. Енесі екенімді. Әйтпесе бәрі жағымпазданып мазамданады ғой. Ой, пырмай, құрбымай. Енді артық кетсем кешір енді. Сондай үлкен азаматтың енесі мынандай киініп жүру деген масқара ғой. Дұрыстап киініп жүрмейсің бе? Иә, күйеу балаң үлкен, анау елбасының қабылдауында болады. Елбасы қабылдай ма? Әрине. Өтпесе тағы болмайды. Газет, журналдарға жазады. Иә, сонда сені де жазады, сені де көреді. Дұрыстап жүріп, дұрыстап киіну керек. Аяқ басыңа қарайды ғой қазіргі адамдар. Ана қызы қаранды. Жоқ. Тәте ғой. Тәте емес. Апа ғой. Сәлеметсіз бе? Сізге кім керек? Танымай қалдың ба? Мама! Қалай? Күшті ме? Ужас, мына түріңіз не? Енипа екенсіз бе? Ұнай ма? Мама, мынауыңыз не? Кімге ұқсап кеттіңіз? Мама. Өңім кіріп қалды ғой деймін, Қалай? Тамаша ма? Ертең кездесулерге баратын болсақ керек болады. Қайдағы кездесу? Ойбай! Менің ана күйеу балам бүкіл әлемге өмір сыйлады емес па? Сондықтан оны елбасының өзі қабылдап қалуы мүмкін. Қайдағы кездесу мына түріңізбен? Ойбай! Бізді де қабылдап қалуы мүмкін. Мама, сол үшін осылай киіну керек пе? Той! Мына түрің не? Мына түрің не, а? Сені де Жұмаділовтың жұбайы дейді ғой. Жүр, басқа киінуің керек. Басқаша киінуің керек, жүр.
Дәурен Заманханұлы, сізге ақш елшісі келіп тұр. Жарайды, кірсін. Ассалаумағалейкум, Дәурен Заманханұлы. Уағалейкум ассалам. Төрлетіңіз. Рахмет. Шай, кофе, қымыз. Қымыз. Жақсы. Дәурен мырза, сізге Барак Обама сәлем айтып жатыр. Жақсы. Қандай мәселемен келдіңіз? Барак Обаманың денсаулығы қалай? Ол кісі дәрі ішті ме? Әзірше ішкен жоқ. Қазір мемлекеттік маңызды істерді жиып қойып, қазақ тілін үйреніп жатыр. Болашақ бағдарламасымен оқып жүрген қазақ студенті арнайы сабақ беруде. Жақсы. Қандай мәселемен келдіңіз? Барак Обаманың сізге үлкен өтініші бар еді. Рахмет. Айтыңыз. Біз дәріні бірнеше есе бағасын татып алайық. Бірақ Америка халқы қазақ тілін үйренбей-ақ қойсын. Тіл үйренбейм дегендеріңіз не сұмдық? Бұларыңыз менің елімді, менің қасиетті тілімді сыйламағандықтарыңыз ғой. Біле білсеріңіз, бұларыңыз бұн. Мен Америкаға бойкот жариялаймын. Не деген масқара? Кешіріңіз. Ол әтті көрмеңіз. Америкаға бойкот жарияланса, Обаманы президенттіктен алып тастайды. Қазақта мақал бар ғой, сүрінбейтін тұяқ, жаңылмайтын жақ жоқ. Демекші, бізден бір ағаттық кетті. Кешіріңіз. Қазақ тілі адамзаттың жаны. Осыны ескеріңіз. Жарайды. Енді бір жолға кешірдім. Өзі де жаман жігіт емес қой. Бірақ Барак Обамаға айта барыңыз. Қазақ тілін де үйренесіздер. Дәріні де 100 есе бағасына сатып аласыз. Дәурен мырза, үлкен рахмет сізге. Сау болыңыз. Жақсы. Рахмет. Сау болыңыз. Амансың ба, қызым? Сәлематсыз ба? Мәңгілік өмір жасататын дәрі қанша тұрады? 1000 теңге. Төлқұжатыңызбен анықтамаңызды беріңіз. Жарайды жаным, міне. Міне. Сіз Дәурен Жұмаділовтің енесі екенсіз ғой? Кешіріңіз, бірақ сізге дәрі сатылмайды. Неге? Келісім шартта қазақ тілін білмейтіндерге және менің енем Мағрипа Әли қызына сатылмасын депті. Сәлеметсіз бе? Мәңгілік өмір дәрісін беріңізші. Рахмет. Сау болыңыз. Маған да мәңгілік өмір дәрісін беріңізші. Айналайын. Бұл не, апай? 200 теңге. Бұл не үшін? Сіз пара беруге ұялмайсыз ба? Мен сізге дәрі сатылмайды деп айттым ғой. Сау болыңыз. Ай деген осындай болды екен ава? Қандай керемет ей. Айналаға жаңа қаршы. Тас. Шынымен бізді. Міне.
Иә, дұрыс. Не бұл? Не бұл? Қонды! Біздің жігіттер! Армысыздар, құрметті телекөрермендер. Біз бүгінгі бағдарламамызды Байқоңыр ғарыш орталығынан жүргізіп отырмыз. Бүгінгі қазақ ғарышкерлері Қайрат Домбаев пен Жандарбек Садырбаевтың айға қону сәті біздер үшін ерлік қаһармандық іспет. Ыстығын-ай. Ыстық, тоқта. Қайрат, біз айда емес, Марста жүргенбіз ғой. Әр батпандай болып жазып тұр ғой. Марс! Қой? Шыны о! Қой! Қандай керемет, Садырбаев пен Домбаев Марста жүр десе. Мүмкін емес. Әне, оқа! Аллахай, біз Марстамыз! Кім ойлаған бізді Марста? Домбаев! Бізге бір камера! Бізге бір! Домбаев! Ей, керемет! Планета Марс қой. Марс! Ғажайып қой мынау. Марста! Біздің жігіттер Марста! Кешіріңіздер, құрметті көрермендер, техникалық ақауларға байланысты біз сіздерден кешірім сұраймыз. Қайрат Домбаев пен Жандарбек Садырбаев айға емес Марсқа қонды. Олар Марста екен. Бұл деген тамаша жаңалық. Экранға назар салыңыздар. Бұдан артық қандай дәлел керек? Қазақтар Марста! Не деген бассыздық бұл? Қайдағы Марс? Кім жіберді оларды? Не деген бассыздық бұл? Қазақтар осы қыдыруларын қашан қояды екен? Жұмысты кім істейді? Дереу айт оларға, қайтсын. Көріңіз керемет жаңалық қой. Адамдар яғын баспаған яғын бәріне бірші Бұл деген керемет. Солай демейсіңдер ме бағанадан бері? Қазақтар Марс планетасына қонды деп. Бұндайды жуу керек. Жасыл жайым-ау. Міне бүгін сені тағы есіме аламын, сағынумен суреттеріңе де қарадым, бір өзіңдей асыл жанды қайдан табамын. Қайдан келдің? Дәріханадан. Дәріханадан? Не әкелдің? Мәңгі жасататын дәрі. Айтшы соны жарығым, жаным маған жағасың, жалын болып жанасың. Мәңгі жасайтын дәрі? Міне, мама. Қане? Көріп жіберейік. Мынау үлкен болады екен ау? Иә. Үйде нан жоқ еді, магазинге барып, нан әкелсең қайтеді? Мам, таңертең ғана алып келдім ғой. Үйде сүт жоқ қой. Мен сүт шай іше алмаймын, сен сүтке барып кел. Дәріні ішіп алайын, сосын барып келем. Аха. Арманым деп жалғыз сені ғана білейін, сүйші мені жарығым. Бұл дәріні жатырда ішеді. Таң атқанша жақсы қорытылады. Жоқ, мама. Дәріханадан сұрағанда кез келген уақытта іше бер деді. Сүйші мені жарығым. Жаным маған жағасың, жаным болып жанасың, жымыңдаған көздеріңе қарайлайын, көңілімді табасың, емдеп жүрек жарасын, ежірейсің сүйгенім. Жаным маған жағасың, жалын болып жанасың, жымыңдаған көздеріңе қарайлайын.
Мама, дәрі қайда? Қайдағы? Жоқ. А неге жоқ? Дәрі жоқ ішінде. Қой, қалай жоқ? Жаңа дәріхана барғанда дұрыстап алмадың ба? Шын қара? Жаңа ғана тұрды ғой. Жаңа тұрды ма? Онда бір жерге түсіп қалған шығар. Қара. Естідіңдер ма? Дәурен. Не Дәурен өліп қапты ма? Жоқ, Дәурен Нобель сыйлығын алыпты. Ай, қыздар осы өсек айтқандарды қойыңдаршы. Жоқ, шын айтам. Жаңағын автобустан естідім. Бүкіл жұрттың бәрі соны айтып жүр. Ай, сен базардан несіген шығасың? Шын айтам дейм. Ол әлемге өмір сыйлады емес пе? Ой, содан да атақты ғалым шығап деп ойлайсыңдар ба? Одан да жұмыстарына кірісіңдерші. Қыздар, бастықтың кабинетінде телевизор бар. Мүмкін содан қарармыз. Жоқ, бастық әлі келген жоқ. Менде ұялы телефонда радио бар. Жерде радио бар ма? Да, тежірет. Бұл пеш. Қандасымыз әлем медицина орталықтарының құрметті академигі, атақ-даңқы шартарапқа тараған Дәурен Жұмаділов медицина саласында Нобель сыйлығын талас иеленді. Әлемнің түкпір-түкпірінен құттықтау хаттар толассыз ағылуда. Өз кезегінде елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев та құттықтау хат жолдады. Құттықтау хатта: Дәурен Жұмаділов, сіз еліміздің даңқын арттырдыңыз, тіліміздің мәртебесін көтердіңіз, бар әлемге қазақ елін мойындаттыңыз, адамзатқа өлмес ғұмыр сыйладыңыз. Бауырым Дәурен, сенің Нобель сыйлығын иеленгеніңді көргенде шын жүректен қуандым. Саған алғыс жариялаймын делінген. Келесі топтамада шетел жаңалықтары. Дәурен жарайсың. Екеңнің аузын орай. Ондайды мен де аламын. Şörenem sensen, nasıl yesin şaşkan, şarağım sensen. Дима, ассалаумағалейкум. Қалай жағдай? Аман, Құдайға шүкір. Өздеріңіз қалай? Дәрісіп жатыр ма елің? Менен үлкен сәлем айтып қой еліңе. Бәрі аман болсын. Я, Құдайға шүкір, жақсы. Жарайды, Дима. Сау бол. Таяу шығыста соғыс өрті басылмай тұрғанына бірнеше жыл. Израиль Газа аймағындағы Даусын шығар жанан. Даусын шығар. Жарылыс жасағаны туралы өткен хабарларымызда да айтқан болатынбыз. Сол себепті Дәурен Жұмаділов Израильге дәрі мүлдем сатылмасын деп бойкот жариялады. Бұны естіген Израиль жастары соғыс тоқтатылсын, дәрі сатылсын деген ұранменен жаппай ереуілге шығып, билік басындағыларды райынан қайтарды. Енді жерлесіміз Дәурен Жұмаділовтың көреген саясатының арқасында таяу шығыста соғыс тоқтап, бейбітшілік орнайтын болды. Дәрі де сатылып, халқы да мәңгі өмір сүреді. Ұрысқан мемлекетке бойкот жариялаймын. Керек десең төбелескен мемлекетке де бойкот жариялай жіберейін ба? Анан қараңдар, келді. Машинасы қандай? Қасында оқығанға бар екен. Дәурен. Жүндір алдына шай. Сәлеметсіз. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Жағдайларыңыз қалай? Жақсы. Сәлеметсіз бе? Қалай жағдайларыңыз? Жақсы. Бәрі жақсы. Күліге құтты болсын. Жаңадан қызметкер орналасқан екен. Кім есімің? Айгерім. Мәссаған, қандай керемет қыз өзі. Дәурен бола келсің. Өтте қуаныштымын. Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Бәрі жақсы. Жүріп жатыр бәрі. Сіз жаңа фирма ашыпты дейді. Мені жұмысқа аласыз, құтты болсын. Қалай бұлай? Жұмыс үйреніп алған шығарсыз. Жақсы, құтты болсын. Жақсы. Тартшы қол несін. Дәурен мырза, сізге деген ақ дастарханымыз дайын тұр, жүріңіз. Жоқ, тоқтаңыз. Мен қандай бақытты жанмын, қалай байқамағам. Осындай досым дәрежеге жетіп жатқанда, кешіріңіз,
сен сіз білесіз, кезінде менің бетіме сүйіндігіде мен сүйгізбей қойып едім ғой, білесіңдер ма? Әлі күнге дейін өкініп сені сүйгізші. Жүріңіз, төрлетіңіз. Дәурен мырза. Мама, қараш, тағы да Дәурен жайында жазыпты. Не жазыпты? Мама, оған халық қаһарманы атағын беріпті. Жерлесіміз Дәурен Жұмаділовтың арқасында бүкіл әлем қазақша сөйлеп жатыр. Кезінде оны қаралап жалған айып таққан әріптесі Тархан Мұсаев шетелдерден саяси баспана сұрауда. Дегенмен Қазақстанмен арадағы достық қарым-қатынасты бұзуды қаламаған мемлекеттер оны қабылдаудан бас тартты. Амалы қалмаған Дархан Африка елдеріне де өтініш жасаған екен. Африкада Жуди тайпасы Мұсаевты қабылдауға келісім беріпті. Бүгінгі кеште ол Африкаға ұшып кетті. Біздің арна журналистердің зерттеулеріне қарағанда Жуди тайпасы адам жейді екен. Дархан Мұсаев бұл жағдайдан мүлде бейхабар болса керек. Ей, көрші, қалайсыңдар? Ауылы шаман есен бе? Шүкір. Аулаймағанман ба? Жақсы, аманшылық. Балаң қайда? Дархан Африкадан звондаған, бәрі менің келгеніме қуанып тойға дайындалып жатыр. Бірақ содан кейін хабарсыз кетті. Кенже балаң ше? Жапонияға кеткен, қазақ тілін үйретуге. Малдығын бағып жүр сонда? Шеттен келіп жатыр ғой, солардың бірі бағып жүр да. Жарайды. Жақсы. Sağmaz baba. Ey, amansın be kara bala. Sakın köşe var mı? Ya bar. Yürü. Sakın köşe sağındım. Құрметті ханымдар мен мырзалар, тұғыр біреу ғана болады. Сондықтан мемлекетімізде бір тұғырлы тіл жайлы заң қабылданды. Бірінші мемлекеттік тіл қазақ тілі болады. Ал ағылшын тілі архивтегі құжаттармен жұмыс жасайтын тіл болады. Басқа елдер осылай қазақ тіліне жаппай көшіп жатқанда көштен қалып ұятты болып жүрерміз. Қазір осыған орай бүкіл газет журналдар мен телеарналар барлық бағдарламалары тек қазақ тілінде жүргізіліп жатыр. Солардың ішінде ескінің көзі ретінде бір телеарнаны ағылшын тілінде жүргізуге қалдырдық. Оның өзінде түнгі 12-ден таңғы 8-ге дейін жүргізіледі. Бұның өзі біздер үшін үлкен жетістік. Ассалаумағалейкум, бәке. Қалайсыңдар, жақсы ма? Ала, жақсы. Бәрі жақсы. Аға, аман есен. Мына өзіміздің Алматының әкімі Храпуновтың өзі қуанып біле шаңырақтан сендерге жер беріп жатыр екен. Бірақ документі жоқ дейді енді. Жарайды, кейін түзеп алармыз. Ештеңе етпейді, ештеңе. Аман есен келіңдерші бастысы. Ал енді аман сау оралыңдар. Жақсы ма? Аға, жақсы, сау болыңдар. Жақсы, сау болыңдар. Кездескенше. Не деп жатыр? Жерге қайтыңдар деп жатыр. Қалай қайтамыз? Сен корабльді оталдыра аласың ба? Мен? Сен оталдырамай мен. Ой, саған сеніп жүрген. Мен саған сеніп жүрмін ғой. Қареке мен физкультураны бітірген ғой. Сенің де дипломың бар емес пе? Ешкімге айтпайсың ба? Айтпаймын, нені? Ешкімге айтпаймын деп уәде берші. Берем. Мен ана дипломды сатып алдым. $500. Қабиен бар деген.
Оны білген ана Миша емес, Вася емес, механик. Соны ала келептім ғой мен. Мұндай халық жоқ әлемде шуақтан нұр шашатын. Даластан аудан астана Мына жерге қол қойып тастасаңыз. Дай басса қырдан асса тойды маңғып өзгерген. Бөліп жеген бір үзімнан көжесінде бөлішкен. Қызығында қайғысында ән жырменен бөліскен. Мынаны қоймаңызға барып, мына қызға тапсырсын бере салыңыз. Жарайды, жүріңіз. Жүр, тамағыңды іш. Болды, ыстықтай тамағыңды іш. Болды енді. Тұрсайын неменеге уайымдап жатырсың? Бол енді. Ой. Ол енді басқа біреу тауып алған шығар, иә, мам. Ой, тапса оға берсін. Немене, біз де табамыз. Әне мен тағы бір таныс таптым. Татқан жігіт. Мынандай. Мынауың кім бе? Біздің қызбен билеп жүрген. Жүріңдер сындырып тастайық. Сен! Жапон! Сен неге біздің қызбен билейсің, а? Не, өле алмай жүрсің ба? Мұрныңды бет қылайын ба? Жігіттер! Жоқ, ол Жапон емес. Енді кім ол? Ол әлгі, айтсаңшы, етті көп жейтінші. Каскір ма? Жоқ, содан кейінгі екінші орында. Кім енді, кім? Мен қазақпын. Қазақ? Мен Дәурен Жұмаділовпын. Әңгімелеріңді ұнамаған? Не болды саған, Сіз әлгі? Сіз әлгі мәңгі өмір сүретін дәрі жасаған? Дәурен Жұмаділовпын. Мәңгі өмір сыйлаған әлемде. Кришна! Құдайым, мың алғыс саған. Штеғымайды. Жарайды, жікті. Кешіріңіз. Қазақ тұрамыз деп, қораға кіріп кетесіздепіз ғой. Қолтаңбаңызды бересіз ба? Кешіріңіз. Жарайды. Сізбен суретке түссек бола ма? Сіз Айшваррайға неге үйленбедіңіз, Қойыңдар болды, болады. Қаны бер қараймыз. 1, 2, оп. Үнді халық қандай бақытты осындай қазақтармен құда болған. Қайырлы кеш, құрметті тыңдаштар. Біз өзіміздің кезекті сұхбатымызды Париж қаласында жалғастырамыз. Қазақстан жайлы кім не біледі деген сауалнамаға осы қала тұрғындарының пікірлерін білсек. Сәлеметсіздер ме? Кешіріңіздер. Сіздер Қазақстан жайлы не білесіздер? Қазақтар Нью-Йоркте өткен Олимпиада ойындарында
көкпардан чемпион атанды. Олардың Алмаз Кішкентаев дегенде аңшысы бар. Кішкентаев емес, Кішкенбаев қой. Сіздер қалай ойлайсыздар? Қазақтар бос уақытында немен айналысады? Олардың хоббиі не? Хобби? Хобби? Білмейді екен. Өсек айту. Қазақтар өзінің асып бара жатқанды көре алмайды. Олар өсектегенді жандары сүйеді. Бұл қазақтардың ұлттық ерекшелігі. Көп рахмет, сау болыңыздар. Сау болыңыз. Қазақтың жетатасына дейін кез алыспайтын дәстүрі жақсы үлгілерден екен. Қазақтар әлемдегі қаны таза қалып болып есептеледі. Қазақстанды кім білмейді дейсіз? Бұл әлемдегі ең бай әрі қуатты мемлекет. Халқының саны 50 миллион. Қазір барлық елдер ішімдіктің орнына қолданып жүрген қымыздың отаны Қазақстан екен. Рахмет. Сәлеметсіз бе? Қызыңыз қазақша сөйлей алады ма? Әрине. Қазақтар туралы не білесің? Айта қойшы. Бауырсақ жеңгел кетті. Ой, жарайсың, тағы не білесің? Айта қойшы. Мақал. Бәрекелді. Қандай мақал білесің? Қане айтшы. Қазақ байсақ қатыналады. Ой, жарайсың, рахмет. Көп рахмет сіздерге. Сау болыңыздар. Жандарбек, инопланетянин! Инопланетянин! Не болды? Тығыл, қайда инопланетян? Қайда? Тығыл. Ай, мұна. Ей! Мынау, шынымен де инопланетян атқа мініп апты. Бізге қарады, көрді. Қой, келе жатыр. Тез. Қайрат тұр, ойбай тез келе жатыр. Ай, мынау. Ай, анау бізге қарай шапты. Ойбай, апа, ойбай, мынау бізді. Кім бар? Ойбай. Көмектесіңдер. Кім бар? Қайрат тоқса деймін, жет қылдары. Көмектесіңдер! Ойбай! Ay, Қайрат, болмайтын болдар, Қайрат, мен ташташ, Қайрат! Биікке өрлемдер ел үшін, жер үшін намысты деңдер Берікшекті бір еркен беші беріліп өлейді. Ай, сен несі бақсың? Пара ғой, пара. жетіңдер жеңіске шаршықты жарық Ақыры өледі екенбіз. Беріліп өлейік. қазақ жігіттері Жылқы қайда? Жылқы қайда деймін? Баугас пілі. Инопланетян жолдас. Инопланетян тұрса. Сіздер ғой. Осыған танмастан дейсіңдер қара. Қайрат, бірде кетесің. Жылқы қайда? Қайрат, бірде кетесің. Қашырып. Қайдағысың жылқы ауылда. Бірен жылқым жоқ. Ешоңнен басқа ешкім алған жоқсың бағандар. Маған. Жандарбек қаш! Олар қашып бара жатыр. Радиостарынан шығып кетті. 4 шақырым шығып кетті. Масқара болдық. 4 минутта 4 километр жүгіріп өткен болса онда. Кассат сияқты жоғалып кетті. Инопланетянин дейді. Бақтияр Садырханұлы, төтенше жағдай. Ей! Екеуің кімсіңдер? Мынау адам ұқсайды, қазақша сөйлейді.
Қарашы, ауасыз-ақ демалады. Иә. Неменеге қолдарын көтеріп тұрсыңдар? Сімдер қолдарында? Берлік деп. Кімге? Несін бермесін? Сіздерге инопланетян бердім. Нестерің дұрыс па сендердің? Қайдағы инопланетян? Сімдер қолдарында? Өздерің қайдан келдіңдер? Жерден. Қайдағы жер? Кімді мазақ қып тұрсыңдар? Ау, сендер ауасыз қалай демаласыңдар? Қалай емес, адамсыз демаламыз. Сіз адамсыз ба? Жоқ, инопланетамын мен. Мынауың жынды ғой? Қазақмысың мен айтамын. Ай, шымкенттіктердің жүрмейтін жері жоқ екен ғой. Біз де Шымкенттеміз ғой. Сен Марста қайдан жүрсің? Сендер естерінен адасқансыңдар ма? Жоқ, әлде маған прикол жасап тұрсыңдар ма? Шешілер бастарындағына. Өліп қалмаймыз ба? Ғарышқа ұшып өлмегенде жерде өліп қалам дейсіңдер ма? Шешілер бастарындағы шайда құсам. Жерде? Жерде болмайды, айдам деп ойлайсыңдар ма енді? Марста! Атаң басы Марс. Қайдағы Марс? Бұл Жезқазған облысы. Бұрынғы Карл Маркс колхозы. Қабанбай Батыр ауылы. Жан-жақтарға қарасында шықпа жан-жақтарыңа. Марс. Мыс шығаратын завод. Қараңдар жан-жақтарыңа. Жезқазған облысы бұл. Жынды болып қалған ба екен? Шайдан ұрған ба екен? Тез ойымыз. Қара! Жындан амсын. Марс, Карл. Немене? Марс қашып жүрген екеу. Жындан амсын. Марс, Карл. Алатау сынды таудылған ұлың мен қызың. Қызым, сағат неше болды? Ойбай, бүгін финал ғой. Бол тез. Басталып кетті ғой. Ай, болмай қалды осы жолы. Құрметті көрермендер, біз сіздермен футболдан әлем біріншілігінің финалдық ойынын тамашалаудамыз. Алаңда Қазақстан құрамасы мен Бразилия футболшылары. Міне тағы да Қазақстан футболшыларының кезекті шабуылы. Ойын бітуге санаулы уақыт қалды. Жолшын Масқалетті удар. Гол! Тамаша, керемет! Қазақстан Бразилия құрамасының қақпасына 7 доп салды. Қазақстан әлем чемпионы. Керемет, тамаша! Жарайсыздар жігіттер, құттықтаймыз! Міне гол! Дәурен мырза, әлемде теңге долларды ығыстырып шығарды. Теңге сіздің суреттеріңізбен шығып жатыр. Өзіңізді бақытты сезінесіз бе? Әлбетте. Соғыс жарияланған елге дәрі сатылмасын деген кемеңгерлеріңіздің арқасында әлем соғыс дегенді ұмытты. Барлық елдерде сізге арналған ескерткіштер бар. Рахмет. Коррупция жайлы не айтар едіңіз? Түсінбедім. Біздің қазақта ондай сөз жоқ қой. Ұрлық, жен ұшынан жалғасқан парақорлық сияқты. Баяғыда болған. Не деген жаман сөздер еді. Жоқ, неге ұрласын? Құдайға шүкір, Қазақстанның жағдай жаман емес. Ең төменгі айлық 1 миллион теңге. Студенттердің шәкірт ақысы 200 мың теңге. Оқушылардың 100 мың теңге. Қазір біздің басты проблемамыз ұрлау емес. Ақшаны қалай? Қайда жұмсау? Қазақстан әлемнің ең бай ел болуы сіздің еңбегіңіздің жемісі. Иншалла. Қателіктер де болған шығар. Енді қателік болмайды ғой. Өздеріңіз білесіздер, Марсқа алғаш жасаған қадамымыз сәтсіз болғанмен, оған бірінші болып табан тіреген біздің қазақ. Қазір енді Марстан тапқан алтынды жерге тасып жатырмыз. Соны жерге тасымай қойса да болатын еді ғой. Қазір енді оны қоятын қоймаларды орында жоқ. Бәрібір Қазақстан Марсты жекешелендіріп алды ғой. Сұхбатыңызға рахмет. Сау болыңыз. Рахмет, сау болыңыз. Ассалаумағалейкум, айтыс десе ішкен асын жерге қоятын қадірменді көрермен және әлем жұртшылығы. Бүгінгі дүниежүзілік әлем біріншілігі ақындар айтысының ақтық сынына қош келдіңіздер. Бүкіл дүние жүзінің түкпір-түкпірінен келген айтыскер ақындарымызды құрметпен қошеметпен сахна төріне шақырамыз.
қадірменді өнерсүйер қауым. Өнер бар жерде жарыс бар, жарыс бар жерде тартыс бар. Тартыс бар жерде жеңіс бар дейді. Сол бүгінгі жеңісімізді әділ сараптап, әділ бағасын беретін қазылар алқасымен таныс болыңыздар. Филология ғылымдарының кандидаты, өз өмірін қазақ тілі дамыту жолына арнап келе жатқан ұлт тіл жанашыры Асыл Әлиқызы апамыз. Белгілі қазақстандық режиссер Еркін Рақшев. Сондай-ақ мәңгі жасайтын дәр ойлап тапқан халық қаһарманы Дәурен Жұмаділов. Олай болса, бүгінгі сайысымыздың майталмандарын ортаға шақырамыз. Нөмірі 1 айтыскер ақынымыз, Африка елінің 2 дүркін чемпионы, дүлдүл ақыны, жарық жұлдызы, айтыс десе алдына жан салмайтын, домбырасыз ешқашанда ән салмайтын ақынымыз Стивен Берг. Қарсы алыңыздар. Қошемет ағайын, қошемет. Екінші нөмірлі ақынымызбен таныс болыңыздар. Бұл ақынымыз айтыстың сөз мәнерінен сорпа қайнатып ішетін, ақындықты жастайынан кәсіп еткен, бүгінде Еуропаның 5 дүркін чемпионы, бірнеше әлемдік айтыстардың жеңімпазы екенін айта кетейік. Англиялық ақынымыз тұлпар ақын Джон Бай. Қошемет ағайын кәнеке, құрмет. Түркия елінің құрметті азаматы, дүлдүл шабандоз ақыны Абизар, қазақ елінің суырып салма ақыны Біржан Байтуов. Шапалақ қошемет кәнекей. Қытай елінің атақты ақыны деген дәрежеге ие Ли Сьонкүл ақын. Келесі ақынымыз Құрама Штаттарынан келген беделді ақынымыз Майкл Бек. Қошемет кәнекей, қошемет. Бисмилла сөзді бастайық, алғал қимаған қарашы, ассалаумағалейкум, алталаштың баласы. Ey armısın Kazakistan'ım, Sararkan'ın dalası, tügülgen türlü bayrağı, bərinin büyük bağası. Hey kundardan kalgan tuyağın, küllelimdi çavlağan, Atilladay babası. Kazak'tay jumart el varma, bargalıktı çatsınbay, bağırına basatın, dostlukka beyim sanası. Angliyadan geldin mi, alıp uçup məregi, Tulparatтай ұмтылған, atağındı естушек, Бұрын талай сертіңнан. Ешелден ақбауырым, арғын найман бір туған, Ала кілшінді кім туған, Қымбат өлең бердім, кешегі серілердің салтыменен бұл жерге атқа мініп әрең келдім. Әл-Фараби туылған қасиетті өлкеге басым дейіп сәлем бердім май. Жолдасын елге балаң бағаланың, Ағылшынды кім туған деп төрінде, бөлініп қате бастау балаларың. Жүзге бөлінгендердің жүзі күйсін деп теке айтпаған ау бабаларым. Қазағым ашсаң маған дара құшақ,
Söyleyin aldarında dana kusap. Angliyadan kelipsin ap ışıp dep, sözüngmen şağasın av ara kusap. Kapkara boп baurum kaydan geldin, 40 жыл отқа күйген табақ сабый. Айналайын қазағым, басыңнан талай өтті күн, алдың сенің айбының, асқақтайдың да жетті күн. Қазақ тілі бүгінде әлемдік тілге айналды, көтеріп көкте шоқты күн, мәнісі мәні көп мұның. Қазақ тілін білмесең, өзге тілдің бар деген білгендігің көк түйін Кескініңе қарасам, екі көзің тұздай боп, шашыңды жайып алыпсың, пайыз деген қыздай боп, осылай ойым бекінді, сап-сары боп отырсың, шілдеде піскен Шымкенттің әңгелегі секілді. Жинаған өлеңіне парасымын елімнің, топқа қосқан дарасымын, сен мені қарасың деп кінәлама, қазақтың қара торы баласымын. Ал сен мені сарысың деп күндеймісің, шашы ұзын деп тағы да тілмеймісің, өз жолыңны оңаша жүрмеймісің. Өзі сары көзі көк бұл қазақтың сұлтаны деген сөзді білмеймісің. Ау қазақтың жырға қосып кең даласын, сөзімнің жолдайыншы мен дарасын. Қыз қуып көкпар шапқан бұл қазағым, тұлпарға отырғызған ер баласын. Сырға сап құда түскен бұл қазағым, қазақтың дәстүріне таңғаласын. Салт дәстүрін бұлжытпай сақтап отыр, қалың елім қазағым белдалашым. Ірілікті паш еткен бар әлемге, ұлылықтың символы сен ғанасың. Дәурен Заманханұлы, сіздің енеңіз келіп тұр. Мен сізге айттым ғой. Ол кісіге менің алдыма кіруге рұқсат жоқ. Жыл сайын келіп жүргеннен кейін. Жарайды. Келген екен кіре кетсін. Кірсін. Кіріңіз. Амансың ба, Дәуренжан? Жиырма жылдан асты. Өзіңді тосып жүрміз. Шетелдерде жүрсің. Корольдармен, президенттермен кездесесің. Гүлназ өзіңді тосып отыр. Менің бір қателік кетті. Мен енді сені өкпелетпеймін, ұрыспаймын, ренжімеймін, ренжітпеймін. Gülnazlar içti mi? İşte. Keşiriniz. Olsun men әңгіме бітті. Қош болыңыз. Қалай қош болыңыз? Мен күтіп жүрмін ғой. Сіз неге тосып жүрсіз мені? Президенттің қабылдауында болмаймыз ба? Keşiriniz. Ешкімнің алдына да бармаймыз, кездеспейміз да. Осымен әңгіме бітті. Қош болыңыз. Қош болыңыз? Иә. Қош болыңыз.
Қош болыңыз. Жексұрын, сүмелек, тоңбаған сымырай, оппозиционер, айлакер, алаяқ, оның бас хатшысы Бекболат Тілеуханға сенің үстіңнен арыз жазамын. Сколько можно ждать? Платите за квартиру. Сіз неге қазақша сөйлемей тұрсыз? Бүкіл ел, бүкіл әлем қазақша сөйлеп тұрғанда ұят емес пе? Неге қазақша сөйлемейсіз? Что? Оның үстіне мен сіздің бүкіл ипотекаларыңыздың бәрін төлеп беріп едім ғой. Какая ипотека? Что вы говорите? Платите немедленно за квартиру, а то выселю вас. Здрасте. Здравствуйте. Гүлназ? Сен қалайша жасарып кеткенсің? Қайдан жүрсің? Есің дұрыс па? Квартираға төлейтін ақшамыздың жоқ екенін ұмытып кеттің бе? Мамама барып ақша алып келдім.